Сайын құрылыс құрылымдары сәулет және дизайн кафедрасының аға оқытушысы Игнация Рима Кенесина. Бесінші дәріс тақырыбы азаматтық ғимараттар негіздері және іргетастары. Топырақ уақыт бойынша өзгеретін және ғимараттар мен құрылымдарды тұрғызуға негіз, орта немесе материал ретінде қолданылатын көп компонентті жүйе болып табылатын тау жынысы. Ғимаратқа әсер ететін барлық күштер, оның ішінде ғимараттың өз салмағы, іргетас арқылы топыраққа беріледі. Бұл күштерді қабылдайтын топырақ негіз деп аталады. Негіздің сенімділігі және беріктігі ғимаратты қалыпты пайдалану үшін маңызды болып табылады. Өзінің табиғи жағдайында тұрғызылған ғимараттан түсетін күштерді қабылдауға қабілетті топырақ табиғи негіз деп аталады. Жасанды негіз табиғи жағдайында жеткілікті іскерлік қабілеті жоқ жасанды тығыздалған немесе беріктендірілген топырақ. Негізге ғимараттан берілетін қысым салдарынан іргетас асты топырақтары айтарлықтай сығылу күштерін қабылдайды. Осы күштердің әсерінен топырақтар біркелкі тығыздалады. Топырақ шөгуі деп аталатын мұндай біркелкі деформациялар іргетастардың шөгуін тудырады. Тығыздау кезінде және сыртқы күштердің топырақтың өз салмағының және басқа факторлардың әсерінен пайда болатын топырақтың біркелкі емес деформациялары, яғни отыратын топырақтың сулануы, топырақта мұз линзаларының еруі және тағы да басқалары отыру деп аталады. Олар іргетастың бұрылуынан бастап толық қирауын тудыруы мүмкін. Негіздің отырылуы жіберілмейді. Топырақтар түрлері және олардың қасиеттері. Тасты топырақтар, тұтас массив, граниттер, кварциттер, әктастар немесе жарықшақты қабат түрінде болады. Олар суға тұрақты сығылмайды, ісінуге ұшырамайды, сенімді негіз болып табылады. Ірі кесекті 2 мм-ден үлкен өлшемді, яғни 50%-дан жоғары кесектері бар. Тасты жұмыстарының байланыспайтын кесектері. Оларға жатады шебің, калька, гравий. Бұл топырақтар аз сығылады, суға тұрақты, ісінбейді. Егер оның астында тығыз топырақ болса, жақсы негіз болады. Құмды 0,1-2 мм түйшіктерден тұрады. Құмдар түйшіктердің ірілігіне байланысты қиыршық тасты, ірі, орташа ірі, ұсақ, шаңды болып бөлінеді. Қиыршық тасты, ірі, орташа ірі құмдар күш түскенде біркелкі сығылады. Сондықтан ғимараттың отыруы тез тоқтайды. Қатқанда ісінбейді және берік сенімді негіз болып табылады. Ұсақ және шаңды топырақтар қоғалданғанда және қатқанда ісінеді. Ылғалданғанда іскерлік қабілеті төмендейді. Ғимарат негізі ретінде жұмыс істейтін топырақ келесі талаптарды қанағаттандыруы тиіс.
қажетті іскерлік қабілетінің болуы, сонымен қатар аз және біркелкі сығылуы, яғни әлсіз, берік емес, немесе қатты сығылатын топырақтар ғимараттың бұзылуына және қирауына әкелетін үлкен және біркелкі емес отыруларды тудырады. Үсінуге үш амалы, яғни оның қуыстарындағы ылғалдың қатуынан көлемін ұлғайтуы, құрылыс ауданындағы топырақтың қату тереңдігіне байланысты іргетастың орналасу тереңдігін таңдайды. Топырақ суларымен шайылмауы және ерімеуі. Негізде іскерлік қабілетін төмендететін қуыстардың пайда болуы отыруды болдыртпау. Егер оның астында әлсіз топырақ орналасқан болса, негіз топырағы қабатының жеткіліксіз қуатында пайда болады. Жылжуын болдыртпау. Топырақ қабаттары қиғаш орналасқан пайда болады. Шайылуын күштер әсерлерінен ұзақ сөнбейтін деформациялардың болуын болдыртпау. Сазды. Ірілігі 0,005 мм-ден кіші түйіршіктерден тұратын байланыстырғыш топырақтар. Іскерлік қабілеті ылғалдылыққа байланысты. Құрғақ және аз ылғалды жағдайда айтарлықтай күштерді қабылдайды. Ылғалданғанда іскерлік қабілеті төмендейді. Күш түскенде ұзақ отырумен және қатқанда үстімен ерекшеленеді. Сары сазды шаңды түйіршіктердің үлкен мөлшерлерінің және ірі қуыстарының болуымен сазды топырақтар. Бұл топырақтар құрғақ жағдайда қажетті іскерлік қабілетке ие болады. Ылғалданғанда сары сазды топырақтардың құрылымы бұзылады және күштер әсерінен шуы пайда болады. Мұндай топырақтарды негіз ретінде қолданғанда бекіту және ылғалдан қорғау бойынша арнайы шаралар қажет. Үйінді, сайларды, көшіктерді, жергілікті қоқыстарды жапқанда пайда болған жасанды топырақтар. Бұл топырақтар құрылымы бойынша біркелкі емес, сығылады. Мұндай топырақтарды негіз ретінде қолданғанда олардың іскерлік қабілетін зерттеу керек. Құрылысқа берілген жерге тұрақты негізді таңдау үшін оның түрін, қабаттар қуатын, олардың физикалық және механикалық қасиеттерін, топырақ суларының деңгейлерінің орнын анықтауға геологиялық және гидрологиялық зерттеулер жүргізіледі. Ғимарат қабатына және жергілікті жағдайларға байланысты зерттеу тереңдігі 6-15 метр. Және одан көп метрді құрайды. Егер құрылыс алаңындағы топырақ қойылатын талаптарды қанағаттандырмаса, онда жасанды негіздерді орнатады. Мұндай негіздерді ғимаратты әлсіз топырақтарға тұрғызғанда, оларды жасанды беріктендіру немесе әлсіз топырақты ауыстыру арқылы орнатады. Топырақты беріктендіру келесі тәсілдермен жүзеге асырылуы мүмкін. Пневматикалық тығыздау немесе 2-4 тонна салмақты плиталармен тығыздау. Бұл тәсіл топырақтар жеткілікті тығыз болмағанда, сонымен қатар бүгінде топырақтарда қолданылады. Егер топырақтар құмды немесе шаңды болса, онда оларды тығыздау үшін беттік вибраторлар қолданылады. Бұл тәсіл топырақ тез тығызданатындықтан өте тиімді. Яғни құмдарды, сары саздарды, топырақтарды бекіту үшін силикаттау. Ол үшін құмды топыраққа кезек-кезек сұйық айнек пен хлорлы кальций ерітіндісін енгізеді. Шаңды топырақтарды бекіту үшін фосфор қышқылының ерітіндісімен араласқан сұйық айнек ерітіндісі, ал сары сазды топырақтарды бекіту үшін тек қана сұйық айнек ерітіндісі қолданылады. Ерітінділерді енгізу арқылы
Toprak, vakit ötken sayın, aytarlıktay ülken iskerlik kabiliyetine ye boladı. Toprakka, kubur arkalı, toprak tetiklerinde katıp, oğan tas tükündeyi kurulunda yeretin, suyuk cementi ertinsin, nemese cementi sütte engizip cementeu. Cementeu'de kıyırşık tasta ırı, jani ortaşa takıldı, kumdarda bekitu üşin koldanıladı. Кысымен арнайы орнатылған скважиналарға беретін жанатын заттарды жандыру арқылы кетіру. Бұл тәсіл сары сазды топырақтарды бекіту үшін қолданылады. Әлсіз топырақты берік топыраққа ауыстыру. Ауыстырылған топырақ қабаты төсеніш деп аталады. Үлкен емес күштерде негізге ірі немесе орташа әрі құмдан құмды төсеніш қолданады. Төсеніш қалындығы есептеу арқылы қабылданады. Ірге тастар ғимараттың жер үсті бөлігінен күштерді қабылдайтын және оларды топыраққа беретін ғимараттың маңызды конструкциялық элементі болып табылады. Ғимаратта ірге тастары берік, ірге тастың табанының жазықтығында құлауға және жылжуға тұрақты, ұзақ мерзімді, экономикалық үнемді және индустриалды болуы тиіс. Ғимараттың жер үсті бөлігі орналасатын ірге тастың жоғарғы жазықтығы ірге тас беті. Ал топырақпен түйісетін оның төменгі жазықтығы іргетас табаны деп аталады. Топырақтың жоспарланған бетінен табан еңіне дейінгі арақашықтығы іргетастың орналасу тереңдігі деп атайды. Ғимараттың тағайындалуы, онда жертөленің болуы, қату тереңдігі, топырақ суларының деңгейі, осының бәрі іргетастың орналасу тереңдігіне әсер етеді. Егер негіз ылғалды ұсақ рақылды топырақтан, ұсақ шанды топырақтан, сары топырақтан, саздан құрылса, онда іргетас табанын топырақтың қату деңгейінен биік емес етіп орналастырады. Сінбейтін топырақтарда ірі кесекті, қиыршық тасты, ірі және орташа ірі топырақты іргетастың орналасу тереңдігі қату тереңдігіне байланысты емес. Бірақ ол жоспарланған жер деңгейінен 0,5 кем емес болуы қажет. Жылытылатын ғимараттардың ішкі қабырғалары және бағаналары асты іргетастың орналасу тереңдігіне топырақтың қату тереңдігіне тәуелді емес қабылданады. Оны 0,5 метр кем емес етіп тағайындайды. Біркелкі емес шөгулерді болдырмау үшін ішкі және сыртқы қабырғалар іргетастары біртекті топыраққа сүйенуі тиіс. Іргетас түрлері конструкциялық схемалары бойынша ғимараттың көтеруші қабырғалары асты үздіксіз лента түрінде орналасатын ленталы, үстіндар асты бөлек тіректер түріндегі бағаналы, ғимарат асты ірі плиталы пішіндегі тұтас, топыраққа қағылатын темір бетонды немесе басқа стержендер түріндегі қадалы. Төртінші суретте көрсетілген. Төртінші сурет іргетастардың конструкциялық схемалары. А. Қабырғалар асты ленталы. В. Үстіндар асты ленталы. В. Қабырғалар асты бағаналы. Г. Үстіндар асты жеке. Д. Арқалықсыз тұтас. Е. Арқалықты тұтас. Ж. Қадалы. Біріншісінде қабырға. Екінші ленталы іргетас. Үш темір бетонды үстім. Төрт темір бетонды іргетасты арқалып,
5 бағаналы іргетас, 6 қадалы іргетас Ростверка, 7 темірбетонды іргетасты Бұйта, 8 қадалар. Материалы бойынша табиғи тастан, утобетоннан, бетоннан, темірбетоннан. Күштер әсеріне жұмыс істеу сипаты бойынша сығылуға жұмыс істейтін қата, яғни бутты, бетонды, бута-бетонды. Сығылуға және иілуге жұмыс істейтін иілгіш темірбетонды. Орналасу тереңдігі бойынша таяз 5 метрге дейін, және терең 5 метрден үлкен орналасуы. Шертуле, техникалық шертуле. Шаруашылық қажеттіліктер үшін биіктігі 2 метрден жоғары бөлме шертуле. Кіші биіктікте техникалық шертуле деп аталады. Шертуледе ғимараттың қалыпты пайдалануын қамтамасыз ететін әр түрлі қосымша бөлмелер. Техникалық шертуледе инженерлік жабдықтар, жүргізілетін коммуникациялар орналастырылады. Заматты ғимараттар қабырғалары. Қабырғалар ғимараттардың маңызды конструкциялық элементтері болып табылады. Қабырғалар келесі талаптарды қанағаттандыруы керек. Берік және орнықты болуы, ғимараттың өртке тұрақтылық дәрежесіне сәйкес болуы, жану тобымен өртке тұрақтылық күшегі нормадан төмен болуы, бөлмелердегі қажетті температуралы ылғалдылық режимді ұстауды қамтамасыз ету, жеткілікті дыбыс изоляциялық қасиеттердің болуы, экономикалық үнемді, яғни материалдар шығыны мен аудан бірлігінің салмағының, еңбек пен жабдықтардың шығындарының аз болуы, сәулеттік, суреттік шешімдеріне жауап беруі керек. Қабырғалар келесі белгілері бойынша топталады. Орналасуы бойынша. Сыртқы және ішкі. Жұмыс сипаты бойынша сүйенетін жабу немесе жабын конструкцияларынан күштерді қабылдайтын көтеруші. Жоғарыда орналасқан қабырғалардан күштерді қабылдайтын өзін көтеруші. Тек қана қорғау функциясын орындайтын ілмелі. Конструкциясы және тұрғызу әдісі бойынша қабырғалар 4 топқа бөлінеді. Ұсақ терлі элементтерден, кірпіштен, әрі тастардан, блоктардан, тұтас әрі панелді қолданылатын материалдар тегі бойынша тасты, ағашты, синтетикалық материалдарды. Кірпіштен қалау. Қалау дегеніміз арасындағы жүктері құрылыс ерітінділерімен әктасты цементті, цементті сазды немесе цементті толтырылатын бөлек тастырдан, табиғи немесе жасанды орындалатын конструкция. Қалау беріктігі тас пен ерітінді беріктігіне, тастар арасындағы вертикальды жүктерді байлау жүйесіне, сондай ақ ылғал температуралар, жел, коррозия әсерлеріне байланысты. Дұрыс жұмыс үшін ондағы тастардың орналасуы қиманың үш ережесіне жауап беруі керек. Қабырғадағы тастар горизонтальды қатармен, яғни негізгі әсер ететін күштерге перпендикуляр орналасуы қажет. Қатардағы тастар бойлық және көлденең вертикальды жүктермен бөлінуі керек. Қатарлас қатарлығы вертикальды жүктерді беттеспеуі керек. Мұндай беттеспеу жүктерді байлау деп аталады. Байлау қабырғадағы тастардың біріккен жұмысын және күштердің біркелкі таралуын қамтамасыз етеді. Кірпішті қабырғалар керамикалық және силикатты кірпішпен орындалады. Стандартты кірпіштің өлшемдері 120-65-250 мм, сонымен қатар 88 мм кірпішті қолданылады. 5-ші суретте көрсетілгендей. 5-ші сурет. Кірпішті қабырғада кірпіштердің орналасуы. А стандартты кірпіш, Б жанды қатар,
В бүйірлі қатар. Біріншісі бүйірі, екіншісі төсенді, үшіншісі жаны. Өлшімдері 20 және 65 мм, немесе 120-85-88 мм кірпіштің бүйірлік беті бүйірі деп аталады. Осы беттермен төселінген кірпіштер қатары бүйірлік деп аталады. Өлшімдері 65-250 мм кірпіш беті жаны деп аталады. Осы беттермен төселінген кірпіштер қатары жандық деп аталады. Өлшімдері 250-120 мм кірпіш беті төсенді деп аталады. Қалау қалыңдығы жылу техникалық есептеумен анықталады. Қабырға қалаулары тұтас және жеңілдетілген болып бөлінеді. Қабырғаның тұтас қалауы толық біртекті материалдан тұрады. Тұтас қалаудан жасалған қабырғалар ауыр, еңбек сыйымдылықты және жылу техникалық сапасы төмен болып табылады. Қалау қалыңдығы әр қашанда кірпіш жартысының тақ және жұп санына қысқаруы керек. Кірпіштік қабырғалардың қалыңдығы 120, 250, 380, 510, 640, 770 мм және одан жоғары болады. Және 1, 2 және одан көп кірпішке сәйкес келеді. Кірпіштің 65 мм биіктігінде горизонтальды жіктерді қалыңдығы 10-12 мм етіп орындайды. Әр төрт қатар 300 мм, ал 88 мм биіктікте қалау қатары 100 мм құрайды. Қалаудың қасбеті бетіне шығатын қатарлары алдыңғы беті, ал ішкі жағынан қарағандары ішкі беті деп аталады. Ішкі және сыртқы қатарлар арасындағы қалаулар қатары таса беті деп аталады. Қалаудағы тастарды төсеудің анықталған беті байлау жүйесі деп аталады. Шынжырлы қалауда бүйірлік қатары жандықпен кездеседі. Көп қатарлы қалауда бірнеше жандық қатарларды бір бүйірлікпен жабады. Биіктігі 65 мм кірпіштен қалауда әр 5 жандық қатарлар, ал биіктігі 88 мм-де 4 немесе 3 жандық қатарлар бір бүйірлікпен жабылады. Көп қатарлы қалау екі қатарлыға қарағанда қарапайым. Сондықтан тас қалаушылардың еңбек өнімділігі осы жүйеде жоғары. 6-шы сурет. Кірпішті қалаудың байлау жүйесі. А шынжырлы бір қатарлы, Б көп қатарлы. Бір бүйірлік қатар кірпіші, екі жандық қатар кірпіші. Жеңілдетілген кірпіштік қабырғалар. Көтеруші функцияларының беріктігі жоғары бір материал, ал жылу қорғау функцияларының беріктігі мен жылу өткізгіштігі төмендегі басқа материал орындайтын қабырғаны жеңілдетілген деп атаймыз. Қабырғаның бұл конструкциясы қабырғаның ішкі сылағын жүргізбей, бояуға немесе түсті қағазбен оларды желімдеуге мүмкіндік береді. Ұсақ бетонды блоктардан және табиғи тастан қабырғалар, кірпіштен қатар қабырғалар, лық материал ретінде керамикалық және жеңіл бетонды ұсақ блоктар кеңінен қолданылады. Қуыс денелі керамикалық тастардан блоктардың сыртқы қабырғалар қалыңдығын азайтуға мүмкіндік беретін кірпішке қарағанда аз жылу өткізгіштігі болады. Сонымен қатар, мұндай тастардың көлемі кірпіш көлемінен 2 есе жоғары. Бұл қалаудың еңбек сыйымдылығын төмендетеді және ерітінді өнімділігін береді. Жеті саңылаулы керамикалық тастар кеңінен тараған. 7-ші сурет. Жеті саңылаулы керамикалық тастардан қабырғалар. Ұсақ қабырғалық блоктарды ұяшықты бетондардан орындайды және қабырғалар мен аралық қабырғалар қалауы үшін қолданылады. Оларды бүтін емес блоктардан қалданып, қалаудың бір қатарлы жүйесі бойынша төсейді. Блоктар өлшемі 600, 300, 300 мм. Мұнда блоктардан қабырғалар,
кірпіштік қабырғалармен салыстырғанда төмен жылу өткізгіштігімен, аз беріктігімен және жоғары су сіңіргіштігімен ерекшеленеді. Бұл сыртқы әрлеуді немесе сылақты қажет етеді. Азаматтық ғимараттардың ара жабындары және едендері азаматтық ғимараттардың аралық қабырғалары. Ара жабындар ғимараттардың жалпы орнықтылығын қамтамасыз етуде үлкен рөл атқарады және олардың элементтерінің қабырғаларымен немесе бөлек тіректермен қосылу жүйесіне байланысты соңғыларының көтеруші қабілетіне ықпал етеді. Ара жабындар келесі белгілері бойынша топталады. Ғимаратта орналасу орны бойынша жертөле үсті, қабат аралық шатырлы. Конструкциясы бойынша негізгі элементі төсенгіштер мен жабынның басқа элементтері төселінетін арқалықтар болып табылатын арқалықтар. Ғимараттың вертикальді көтеруші тіректеріне немесе ригелдерге және арқауларға сүйенетін көтеруші плиталардан немесе төсеніштерден тұратын плиталы, көтеруші капителді вертикальді тірекпен байланысқан плитадан тұратын арқалықсыз, материалы бойынша құрама темір бетонды, тұтас құрмалы, темір бетонды және ағаш және болат арқалықтар бойынша ара жабындар. Ара жабындар беріктік, яғни оларға әсер ететін тұрақты және уақытша күштерді қауіпсіз қабылдау талаптарын қанағаттандыру қажет. Ара жабындардың пайдалану сапаларын анықтайтын маңызды талабы қатаңдық деп аталады. Қатаңдық нормаларымен тағайындалған шектерден асатын жылжуларды болдыртпайды. Ара жабындардың жеткілікті дыбыс изоляциясы болуы қажет. Осыған байланысты әртүрлі дыбыс изоляциялық қасиетті ара жабындардың қабатты конструкциялары қолданылады. Жылу қорғау талаптары шарттарлы және жертөле үсті ара жабындар үшін қойылады. Ара жабындардың көтеруші қабырғаларға тиіскен жерлеріндегі конструкциясында ерекше назар аударуы қажет. Себебі қолайсыз жағдайларға ұшыратуы мүмкін. Қабырғаларда суық жолақтарды пайда болуы мүмкін. Ара жабында өртке қарсы талаптарды қанағаттандыру қажет. Бөлмелердің тағайындалуына байланысты ара жабындарға арнайы талаптар да қойылуы мүмкін. Су өткізбеуі, жанбауы және ауа өткізбеуі. Ғимаратта орналасу орнына байланысты емес, ара жабындар орнатқанда индустриалды, ал олардың конструкциялық шешімдері экономикалық және технологиялық негізделген болуы қажет. Темір бетонды ара жабындар өте сенімді және ұзақ мерзімді болып табылады. Орнату тәсілдері бойынша олар құрама, тұтас құймалы, құрама тұтас құймалы болып бөлінеді. Темір бетонды плиталардан құрама ара жабындар. Көп қуысты темір бетондар плиталардың ұзындығы 2,4-6,3 метрге дейін, ені 1, 1,2-1,5 және 1,8 метр, ал қалындығы 220 мм және B15-B25 класты бетоннан орындалады. Тұтас жазық темір бетонды плиталардың ұзындығы 3,6-6,3 дейін, ені 2,4-7,2 метр, ал қалындығы 120 және 160 мм болу керек. Төселінген плиталарды сыртқы қабырғаларымен және өзара болат байланыстармен әңкелейді. Сегізінші суретте ара жабындардың көп қуысты плиталары көрсетілген. А-шеңберлі қуыстар мен бетондайтын комбайнды қондырғыларда орындалатын плиталар, сопа қуысты плиталар, бір жоғарғы қабат, екі ортаңғы қабат, үш төменгі қабат. Тұтас құймалы ара жабындар құрылыс алаңында қалыптарда тұрғызылатын ара жабындар тұтас құймалы деп аталады. Тұтас құймалы темір бетонды ара жабындардың қарапайым түрі күштер мен арқалық шамасына байланысты 70-80 мм қалыңдықты етіп орындалатын және 3 метрден үлкен емес аралықтарда қолданылатын тегіс тұтас құймалы плита болып табылады. 9-ші сурет. Тұтас құймалы темір бетонды ара жабынды. А қырлы, Б кессонды, Б арқалықсыз. Бір плита, екі қосымша арқалықтар, үш негізгі арқалықтар. Төрт үстіндар, бес қиылысқан арқалықтар, алты капителдер.
Арқалықсыз тұтас құймалы темірбетонды ржавындар капительдер деп аталатын жоғарғы бөлігі қалыңдатылып орындалған ұстындағы сүйенетін қалыңдығы 150 мм плита болып табылады. Үлкен арқалықтарда арқалықты ржавындар орнатылады. Қырлы ржавындар негізгі және қосымша арқалықтардан тұрады. Егер өлшемі 8-18 метр бөлмені жабу керек болса, 6 метр қадаммен 8 метр аралықты арқалықтар орнатылады. Бұл арқалықтар негізгі деп аталады. Олардың үстінде 1,5-2 метр сайын 6 метр аралықты қосымша арқалықтар төселінеді. Жоғарғы жағында қалындығы 600 мм плитаны бетондайды. Егер негізгі және қосымша арқалықтардың биіктігі бірдей етіп қабылданса, мұнда аражабындардың мұндай түрі кессонды деп аталады. Едендер. Еден келесі элементтерден тұратын көп қабатты конструкция. Жамындысы таза еден. Пайдалану әсеріне ұшырайтын еденнің жоғарғы қабаты. Төсеніш қабаты. Дайындау. Таза еденнің тұрақтылығын қамтамасыз етеді және негізгі күштерді тең бөледі. Дайындау қабаты мен таза еден арасында аралық қабат орналасқан. Жабынды мен тегістегіш қабаттары арасындағы аралық байланыстырғыш қабат, тегістегіш қабаты төсеніш қабатының бетін тегістеуге арналған, сонымен қатар жабындыға қажетті еңісті беретін қабат. Еденге негіз ретінде қабат аралық жабындар немесе табиғи топырақ қызмет етеді. Ара жабындар бойынша едендерде төсеніш қабаты болмайды. Едендер конструкциясында қосымша жылу және дыбыс изоляциялық қабаттары болуы мүмкін. Едендер конструкцияларының топталуы, орнату орны бойынша ара жабынға немесе топыраққа төселінген, топырақ жертөлелерде немесе жертөлесіз ғимараттардың бірінші қабаттарында болуы мүмкін. Жабындысының материалы бойынша ағаш, бетонды, керамикалық, синтетикалық материалдардан. Жабындысының түрі бойынша тұтас, жіксіз, түйелі, рулонды, еден асты конструкциясы бойынша негізбен таза еден арасындағы желдетілген саңылаумен қуысты, еден асты кеңістігі жоқ қуыссыз. Ғимараттардың тағайындалуына және бөлмелерде өтетін функционалды процестің сипатына байланысты едендер келесі талаптарды қанағаттандыруы қажет. Берік болуы, яғни сыртқы әсерлерге, қажуға, соққыларға жақсы қарсыласа алуы, сырғанамайтын және жүргенде дыбыссыз болуы, аз жылу сіңіруінің болуы, гигиеналық, яғни жеңіл тазалануы, пайдалануға ыңғайлылығы, шаң жинамауы, жеңіл жөнделуі, сәндігі ғимараттың ішкі әлемімен үйлесуі, индустриалды тұрғызғанда өте үлкен еңбек шығындарын талап етпеуі, экономикалық үнемді, аз құнымен еңбек сіңімділігінің пайдалануын ұзақ мерзіммен бөлмелердің тағайындалуына мен сипатына байланысты едендер дымқыл бөлмелерді су өткізбейтін, өртке қауіптілерде жанбайтын болу қажет. Аралық қабырғалар. Аралық қабырғалардың топталуы. Тағайындалу бойынша бөлмелер аралық, пәтерлер аралық, ас бөлмелері үшін сан түйіндері үшін, функциялары бойынша тұйық, есік және терезе ойықтарымен толық емес, яғни төбеге жетпейтін, конструкциялар бойынша тұтас, яғни біртектіш материалдардан орындалған, қаңқалы, сыртынан беттік материалмен қапталған, орнату тәсілі бойынша стационарлы, тасымалданатын материал мен конструкциялар бойынша ірі панельді, тасты, ағаш, әйнек блоктардан, әйнек профильден плиталы. Аралық қабырғалар тағайындалуына сәйкес келесі талаптарға жауап беруі тиіс. Аз салмақты және үлкен емес қалыңдықты болуы, жақсы дыбыс изоляциялық сапаларының және жануға қажетті кедергісінің болуы, санитарлы гигиеналық сапаларына тегіс тазалауға ыңғайлы болуы жауап беруі. Орнатуда индустриалды берік және орнықты болуы. Ірі панельді аралық қабырғалар
Ірі панельді қабырғалар беттік жаға бояуға немесе түс қағаздарды желімдеуге дайындалған бөлме өлшемімен зауытта шығарылады. Қалыңдығы 80-100 мм гипс бетонды панельдерді 400 мм ұяшықты тормен төселінетін 10-20 мм ағаш шейкалармен арматуралайды. 10-шы сурет. Прокатты панельдер аралық қабырғалардың ағаш қаңқаларының сұлбасы. А тұтас қаңқа, Б жеңілдетілген қаңқа, бір вертикальді бекіткіш, екі жоғарғы бекіткіш, үш қаңқа рейкалары, төрт төменгі бекіткіш, бес гипсі бетон, алты монтаждық ілмек. Олат тұрмен арматураланған темір бетонды панелдер қалындығы 120-160 мм бөлме өлшемімен дайындалады. Толық жиналатын ғимараттарда олар ішкі көтеруші қабырғалар мен аралық қабырғалар функцияларын біріктіреді. Ұсақ өлшемді элементтерден аралық қабырғалар. Кірпіштен аралық қабырғалардың қалыңдығы 2:1 және 4:1 кірпіш болуы мүмкін. 11-ші сурет. Тасты аралық қабырғалар. 1-ші арматура. 2-ші шегелер. 3-ші қайырма. Әйнек блоктардан аралық қабырғаларды болат вертикальды және горизонтальды арматуралық стержендер блоктарының арасындағы ойықтарда төсенішпен цементтік ерітіндіде тіктерді байламай орнатады. Әйнек блоктың өлшемі 194-198 мм. Шлак бетонды бастастардан аралық қабырғалары қалындығы 90 және 190 мм. Ал керамикалық 20 мм етіп орындайды. Оларды өте үлкен биіктігі мен ұзындығында арматуралайды. Әйнек профилеттерден аралық қабырғаларды биіктігі бөлме биіктігіне тең әртүрлі профильді элементтерден жинайды. Әйнек блоктардан және әйнек профилеттерден аралық қабырғалар ылғалға тұрақты, жақсы түрі, жоғарғы жарық өткізгіш қабілеті болады. 12-ші сурет. Аралық қабырғалар А әйнек блоктардан, Б профильді әйнектен, бір кірпіштік жүлтпілі қабаты, соколь, екі әйнек блоктар, үш жүйбелдермен бекітілген болат бекіткіш, төрт ертінді үшіншіктер, бес арматура ағаш қаптама, жеті шверлерлері қималы профильді әйнек, сегіз жақтау. 9 бекіткіш арқаулары, 10 желімдетілген пленка, 11 резиналы төсенгіш. Гипсті плиталардан аралық қабырғалар. Плиталарды тегіс беттік жағымен және контуры бойынша жартылай шеңберлі ойықтармен 800-480 мм өлшемді етіп орындайды. Өлшемдері 1200-2540 мм гипс талшықты плиталардан аралық қабырғаларды вертикальды жіктен жабымен екі қабатты етіп орындайды. Гипс картонды беттерден аралық қабырғалар, металл қаңқадағы мұндай аралық қабырғалар жеңіл конструкциялардың бірі болып табылады. Ағаш аралық қабырғалар. Қаңқалы аралық қабырғалар ағаш қаңқадан және толтырулардан тұрады. Қаңқа қалыңдығы 20-25 мм тақтайлармен екі жағынан қапталған, әр 0,5 мм сайын орнатылған тіректер қатарлары болып табылады. Тақтайлы аралық қабырғаларды төменгі бекіткішке орнатылған қалыңдығы 50 мм тақталардан орындайды. Ал жоғарғы шеттерін төбеге бекітілген үшбұрышты ақаулармен бекітеді. Ағаш ұсталық аралық қабырғаларды қосымша бөлмелердің қоршауы үшін қолданылады. Оларды еденге бекітетін бекіткішке орнатылатын тұйық немесе әйнектелген құрама ағаш қалқандарын орындайды. Шкафты аралық қабырғаларды тартпа болттар мен бұрандалы шегелердің көмегімен тіректер мен қалқандардың жинайды. Аралық қабырғалар ені 500 мм киімдерді, аяқ киімдерді, кітаптарды сақтау үшін оларды қолдануға мүмкіндік береді. Жиналатын қалқанды аралық қабырғалар ілмектермен біріктірілген топса жиынтығынан тұрады. Жоғарғы бағыттауыш топса бойынша ілмелі шығыршықтар қозғалғанда аралық қабырғалар гармонаға жиналады. Негізгі әдебиеттер көрсетілген. Бақылау сұрақтары.
Бірінші, қандай маңызды талап арашабының пайдалану сапаларын анықтайды. Екінші, еден үшін негіз қызметін не атқарады. Үшінші, тағайындалуына сәйкес аралық қабырғалар қандай талаптарға жауап беруі тиіс. Төрт, қалау деп қандай конструкцияны айтады. Іргетас үстінде орналасқан қабырғаның төменгі бөлігі қалай аталады. Алты, қандай жағдайларда деформациялық жіктерді орнатады.